Эй! Сіздермен қарапайым Let's Play каналы. Бүгін бізде Сіздермен бірге Бек қайтадан қайтып оралды. Бір жылдан кейін армияға барып келді. Саламатсыздар ма? Сосын мен Блек. Бүгін бізде UFC алаңында Геннадий Головкин мен Кел Кел Бруктың Брук. бойының симуляциясы. Да, симуляциясын көреміз. Осы Геннадийға не етеміз? 10 Болеть етеміз. Сентябрь күні, 10 қыркүйекте. қыркүйек күні той болайын деп жатыр. Той бола ма? Ой, бойы болайын деп А, жатыр. бойы бола. Головкин мен Бруктың. Соған байланысты қазір симуляция жасап жіберсек, қалай Иә. қарайсың? Иә. Давай. Что, бастадық па? Давай, бастадық. Кеттік. Так, ну, ну, Дуал, DualShock Ага. 4 беспроводной контроллер, Короче, охой. ассимиляция бір нәрсе деп қояды. Матч Охой. нормальный, Honda не ма, не видели? Ой, Advanced to fight. to fight. Ал кеттік. Ал кеттік. Кэл Брук пен Геннадий Головкин. Honda Центр стадионында бүгін адамдар жиналыпты. 11 мың, там, сколько? 11 мың билет сатылды ма дей ма? Или қанша екен? 11 мың ба, білмеймін әйтеуір. А, бұлар А, Англияда болады ғой. а, иә, Қайда? Британия, иә, Қай Британияда. стадионда? Вемблида ма? Куда, блин, Головкин түрі вроде нормальный, свежий. Өзгермепті әйтеуір. Қанша неше жыл болды, өзгермепті. Қартаймай екеуміз Қартаймай. Холодильникте тұрады ғой деймін, по-моему. Өмір сүріп. Түсінде мексиканский не флаг. Абель Санчес өзінің капасын берген. Әбекеңнің капасы. Сосын ше, Кэл Брук қайда? Тойот, Тойот Тирес дей ма, не дейді ана? Той өткізетін Алien. бірдеме. Той Алиен бар еді. Ой, свет өшіп тастады. Кэл Брук Өй, Кэл қосылып. Брук неге екінші шығып жатыр? Екінші Головкин шығу керек Енді қой, Лондонда ғой, үйінде ғой. Бірінші претендент шықпай ма? Жоқ, ол үйінде ғой, дома ғой. Бәрін, иә. Бәрібір мында бүкіл Ей, Кэл Брук Руса дей ма? Қайда? Греко Роман бір нәрсе деп қояды. Кэл Брук жетік қой. Ей, А, негрді қара. А, қыз не істеп отыр ана қара? Фонында қарашы. Соткада не істеп Кэл отыр? Бруктың әйелі просто нетіп жатыр, уайымдап жатқан шығар. Жоқ, соткадан бір нәрсе қарап, Инстаграм, Инстаграм дейді ғой. Иә. Шықтым. Жүгіріп қояды жан жақтан. Бір айналып шығайын дейді по кругу. Бруклин бір нәрсе дейді. Кэл Брук. Ой, тұр А, ғой, Британия против Америки. Греч. Головкин қашынан бері американец болып кеткен. Головкин 34-те ме или 35-те ме? 34-ке толды ғой биыл. А, О, Брюс Ба. Баффер. Октагон анонсер. Анонсер. А, мынау не даже? Марио Ямакаси. Ямасаки. Ой, жүректі көрсетіп қойды ана. Лайк, лайк деп жатыр ғой, лайк. О, Кэл Брук заряженный ғой, қарай. Заряженный. Заряженный тип. Ну, помню. Ага. Геннадий. Геннадий, Геннадий похер. Аузы ғана нетілген. Мұрны Өтіп кетті мұрнын ғана Головкин. таңқиған, аузын ғана нетілген. Спокойно құлатам деп тұр ғой. Иә. Ой, Ох, секіріп қойды мына. Баффер что-то жынданып кетті ғой. А, қызды қара, бірді бірді тұр. Сабина ма? Сабина? Иә. Келінка Сабина ма? Иә. Геннадий Головкин 0-0-0 дейді. Новичок, па? Новичок 160. Лос-Анджелес, США. Жоқ. Давай, Головкин. Істе. Істе. Ал енді, құрметті көрермендер. Кел Брук дейді. Хейт 200 тоже 0-0-0 160 Лондон, Ингланд. Пысық қолдары масқара, жүгіріп жатыр. Жүгіртіп жатыр. Жел қол екен, жел, ой. Жел, жел қол. Жел аяқ қол екен. Ана кім сияқты, Иван Дычконың бойы бар ғой. Да. Сол сияқты. Шаршап қалды ғой мәңгүрттен екінші екі раундта секеңдеп. Мынау да қазір Кел Брук секеңдейді да шаршап. Левит пен Тимошенконың бойы сияқты не болса да. Левит. А, Ямасаки. Тищенко ма? Иә, а, иә, Тищенко мен. Тимошенко. А, иә, Тищенко мен. А Ямасаки айтып жатыр: «Ей, жігіттер». Жігіттер, енді енектен тебуге болмайды. Иә. Қолдарын Істеуге болмайды. Құлақтан істеуге болмайды. Сасықты бауға болмайды дейді. Иә. Ал, дайынсың ба, дайынсың ба, дайын. Го дейді. О! О, респектуха істеді. Иә, аяқпен. Темір тепті сразу. Давай, давай, давай. Головкин, Головкин прощупывать етіп жатқан шығар. Ой, Ө? мә, анау отклонить. Мә, Жұлқынып қой ғой, жұлқын. Жұлқынып қояды. Давай. Гена, Гена, давай. Мә, беттен тепті. Гена. Гена, Гена. О! Ой, не істеді? Бір соқты, құлап түсті ма? Гена, давай. Ана несі, несі кішкене нетіп қалды, выносливость түсіп қалды. А, Ұрып ну, тастады, конечно, щеголу. Ұрып тастады, ұрып тастады. Ей, мына жынды. Головкин жай, ол не? Не жатыр. Супермен. Ойнап Мә, анан қара, апперкот жақсы. Ой, красавчик. Кішкене не жинап Кел, алды, выносливость. давайте. А, ойнап жатыр ғой просто. А, аяғын не жазып, блок жасады, екі аяқ. Маваши. Жақсы тиіп кетті басына. Молодец, Головкин. О, өзіне де тиді. Өлтір, давай, өлтір, өлтір. Хоп, Хоп, Мә, мә, бастан тиді. Ой, почкадан, нетіп қалды. Давай, го, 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 давай. Жекпе жек. Тип. Алға, давай, Головкин. Вперед. Подсечка жатқан. Давай, давай. Хопа, Походка жасайын. Хоп. Жақсы, жақсы, екі удар түсті. Екі хук лево, право. Давай, давай. О, аяқпен жақсы тиді. Красавчик. Маваши кетті. Қара, Келл Бруктың несі, выносливость уже почти нольде. Давай, давай, делай. О, Ой, только ұр партер емес. Беттен ұрды. Иә, соқ осы. Ну, Бірінші раундта жыртып тастады. Бриташка. О, қара, несін қазір қызарып тастады ма или қаны? Мандай, маңдайынан не жасап жүрді. Рассечение ме? Рассечение жасап жүрді, красавчик. Біреудің помадасы ғой жаңағы. О, тиді. Басы қызарған жоқ па, блин, қызартып таста басын. Давай, Головкин. Давай. Ох, ох ты. Ой, ей, Ей. ұстап. Давай, бірінші раунд, 2 минут әлі, 3 минуттай бар. О, жақсы тиді. Қан бұрқ етті, О, тер шық етті. е, жақсы прямой удар, жақсы тиді. Шиқ шиқ ете қояды өзі. Өлтір, давай, өлтір. Өлтір. Давай, жермен жексең. Давай. О, қалай ұстады, е? Блин, қандай профессионал. Маған қара, қан шығып жатыр. Прям рассечениеден ұрып отыр. Не істеп жатыр ол? А, болевой Е, алды. Болевой алды ма? А, Головкин Не, қазір болевоймен ұтып кетеді ғой. Ё-моё. Не болды? Давай, давай, давай. Кім алып отыр өзі болевойды? Кім кімнің үстінде жатыр? Ой, Головкин Мә. болевой істеп. Ух ты, анағы шынтақпен почкадан бір соқты. Давай, давай, давай. Үстіне Енектен мініп ұрды, енектен. ал. О, жестко. Ну, астында Не. жатып алып. Ұрып тастамады ма сол үстінде тұрғанда? Теп. Кім? Хоп. Хоп. Удар, удар. Хоп. Зимен, Зимен. Расхерачи его нафиг. Кім айтып отыр? Абель Санчес айтты ма? Бұрыштан. Санчес. Хорса. Иә. И терілері бұрқырап жатыр әйтеуір. Мгм. Шаңдары шығып, терілері ұшып. Не, өзі раундын осы қарамадым, неше, 5 минут бола ма бір раунд? Что-то нетпей қалды, обычно 3 минут емес па? Или UFC-да басқаша ма? Маған баспен соғайын дедім. Мә, енді анау Екеуі, а, Головкин денесі қызарып қалды кішкене. А, Ептеп қызарып қалды. Бетіне соғып соғып тастады. Сорып. Соғып. Тістеп ал құлағымен, тістеп ал. Мә, Ей, ұрғызба. Коч не қойды? Блок қойды, көрдің бе? Бриташка, блин. Жынды ма, бриташка? 24 секунд қалды. Теп, әке. Теп. Ух ты, хитрый прием. Не, ана тұрғызбай қойды ғой Келл Брук. Жабысып алды ғой пиявкасы. Әкеш, сүйіш деп қойған, әкеш, беттен сүйіш. Смотри, смотри. Қандай прием істеп жатыр. Подлый. Қарашы, Головкин, әкеш беттен. О! Мә, че, ұтылып қалды ма? Жоқ, а? А, раунд. Е, мынау қан жаса әйтеуір. Головкин вроде чистый. Чистый, да? Чистый. Смазанный вроде, нормально. Смазанный. Повтор, повтор, блин. Или повтор, не, қызық емес. А, болевой А, алды. басындағы болевой ма? Түсініксіз. Түсініксіз, кім кімді болевой алды. Немене болевой алған? Мойын қайырылып жүр. Так, О, мынау мынау Салтанат па? Сабина ғой. Жаңағы А. Сабина, қара қыз Сабина. А, Қарлығаш қайда? А, анау А, қарлығаш. қар- А, қара қыз Қарлығаш, анау Да, Сабина. қара Сабина. Тү, не, қанша болды өзі көрмегелі, ұмытып қалыппыз. Давай, Ямасаки. Ямасаки. О, респект дейді. Ой. Головкин осымен уже төртінші рет құлады ма? Табаны жалтырады. Ой. Отырсайшы. Ну, Что-то Брук, по-моему, Бруган не екен, детский, детский. бриташка детский, непобежденный. Хорошо, 38. 36, 36 победа, 36. 36 был, 36 победа. 36 Екеуі де непобежденный. 25 нокаут. Е. Керемет, керемет. Мә, Оп, лоу оп. кик жасады. Ой, Москва. А, сол Давай, давай, давай. О, печень ұрды. Денис қызар қалды. Қара, Головкин сабмишн атаймыз. Бір очко. Но, құлап да жатты да. Жат деді ғой, жат. Тұрма деді. Өл деді ғой, өл. Е, бетіне соғып тастасайшы, Головкин, немене істеп жүрсің? Ми черт. Давай. Крюк, крюк жасасайшы, крюк. Ой, Қадап жіберді ғой. қадап жүрді. Головкин емес, Гена ғой оның аты. Гена деп айту керек сол кезде. А, Гена, Гена. Давай, оп. О, О, по почкам. Пушкадан жақсы тепті. ну жестко, да? О, Қара, апперкот, жақсы. мә, басы қызарды. Давай, добивай. Істесейші енді, ё. Істе. Қара, оң жақ, О, Бруктың оң жақ несі, иығы қызарып қалыпты, иә? Гематом ғой, бірдеңе. Көгеріп кеткен. О, Не, жақсы. жаңа жестко апперкот. Иә. Мәңгіріп қалды. Давай, аяма енді. Просто басында ол аяп жүрді ғой, домалап кішкене, қарап, домалап, кішкене аренаны сағынып. Аунап. О! О, вертушка, эй. Красиво. Вертушка, вертолет па, бірдеңе істеп жүр ғой. А, стойкасын астырды. Шаршап қалдым. Не, по-моему, Головкин. Ох ты! Ох ты! Печень ауырып қалды. Не, по-моему, осы раунд Головкиндікі, да? Апперкот болды, вертушка О! болды. Жақсы, не, не, жақсы дейді. Қара, Головкин Аяқпен теппей, чисто кулаками. сол жақ перчаткасы қан-қан ғой. Кімнің қаны ғой, Келл. Ох, қандай нырок істеп жүр. Енді жатады қазір бір-екі сағат. А, жоқ, қара. О, О, кім кімді? е, білмеймін, по-моему, Брук Головкиннің оң жақ қолын қысып жатыр ма? А, жоқ, Істеп алды наоборот. ма? Жоқ, жоқ. Гена, Гена нетіп жатыр. Істеп алды ма? Қара. О, О! блин. Не, не болып жатыр, не болып жатыр? Сүйсін деп отыр. Ит ит жақсы болып кетті ма, білмеймін. Әкеші, әкеші, сүйін деп отыр ана бетке. О! Блин. Болевой минутка. Ура! О, красавчик. Головкин. Головкин. Так что суббота күні, ой, сенбі күні 10 қыркүйекте Головкин болевоймен тұр. Істеп ала ма, не істейді? Құшақтасып осылай. Құшақтасып ұтады да. Иә. Так что, құрметті ағайын, осылай. Мен что-то түсінбей қалдым, немене болевой болып жүр. Иығын қайырып жүрді ма, не істеді? Плечосын нетті ма? Плечосын безіп тастады ма? Мойнынан Мойын тартып мойын қайырып жіберді кішкене. істеп алды міне. Кішкене горбатый, Дана иә? Уайт. Дұрыс, горбатый кішкене да Головкин. Да. Анан қара, рассечение. Эх, Келл Брук енді. Келл Поясын Брук енді беретін. Саған біраз болеть еткен десейші. Жоқ. It's a Геннадий Головкин. Компасты Молодец, кешіріңіз. Гена. Поясын алды. Ну, защитил пояс. Енді Головкинға кіммен кездесу керек? Головкин енді Ковалевпен кездесу керек. Ковалев. Не, Уордпен шығар, наверное, Уорд, Уорд. Андрей Уорд. Бірақ Андрей болды ғой Уорд. Бізде бой, Андрей Уорд. Енді да, по-любому оған. А, еще Сондерс, Сондерс, как его? Британец. Билли Джонс. Билли Джо Сондерс. Тоже Иә. сонымен шығу. Онда бір пояс бар, содан кейін Иә. ол өзінің весындағы бүкіл поястарды бағындырды. Содан кейін кішкене тяжелый весқа ауысу керек. Иә, Иә. келесі вес. Енді жарайды, енді осымен. 10 сентябрь күні осындай результатпен бой өтеді деп сенімдіміз. Генаға сәттілік тілейміз. Ал енді бүгінгі осы летсплейімізді аяқтайық осымен. Енді көргендеріңе байланысты енді Геннадий Головкин енді болевоймен өтті. Енді технический нокаут салайық енді, иә? Иә, технический нокаут. Солай ұтады деп Енді ойлаймыз. 10 қыркүйек күні сәттілік тілейміз біздің Геннадий Головкинға. Енді келесі осындай бойларда кездестірсек, жақсы победаларда десейші. Сол енді каналға жазылыңдар. Бізді көргендеріңізге көп рахмет. Геннадийға нетіңдер, жанкүйер болыңдар, болеть етіңдер және де біздің каналға жазыңдар, лайктарыңды аямаңдар. Сол енді келесі Көріскенше. Қос болыңдар. Пока.